сәлеметсіңдер ме оқушылар бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кел қайталайық бүгінгі сабақта тыңдаған материал туралы өз пікіріңді білдіресің хабарламаны тыңдап және мұғалімнің көмегімен сұрақтарға жауап бересің сәйкес заттық сурет таңдайсың олай болса өткен сабақта меңгерген сөйлемдерімізді қайталайық мектепке барамын қайшымен қиямын сыныпта тақта орындық парта бар мұқият тыңдаймыз дұрыс қайталаймыз мектепке барамын қайшымен қиямын сыныпта тақта орындық парта бар олай болса сендермен тапсырмалар орындайық бірінші тапсырма тыңда қайтала сәйкес суреттерді ретмен орналастыр оқушылар менімен бірге қайталаймыз менің атым жұлдыз мен таңартең ұйқыдан оянамын содан кейін жуынамын жаттығу жасаймын таңғы ас ішемін мектепке барамын мектепте сабақ оқимын оқушылар мәтінді мұқият есте сақтаймыз олай болса мәтінге қатысы суреттерді ретімен орналастырып көрейік Үске сәт мәтінге қатысты суреттерді ретімен орналастырып болдыңдар ма олай болса жауабын бірге тексерейік жауабы бірінші жұлдыз не істейді әрине ұйқыдан оянады екінші жуынады үшінші жаттығу жасайды төртінші таңғы ас ішеді бесінші мектепке барады алтыншы мектепте сабақ оқиды жарайсыңдар мәтінге қатысты суреттерді дұрыс орналастырдыңдар деп ойлаймын келесі тапсырма сөздер мен суреттерді сәйкестендір жұмыстарыңа сәттілік Сөздер мен суреттерді сәйкестендіріп болдыңдар ма олай болса жауабын бірге тексерейік Жауапы сурет саламын қайшымен қиямын доппен ойнаймын тамаша суреттер мен сөздерді дұрыс сәйкестендірдіңдер деп ойлаймын үшінші тапсырма тыңда және қайтала сұраққа жауап беріп өз ойыңды айт оқушылар мұқият тыңдаймыз дұрыс қайталаймыз бұл сынып сынып шашылып жатыр таза емес тазалық жұмыстары жүргізілмеген сынып таза болуы керек енді сұрақ сынып қандай болуы керек өз ойларыңды білдіріңдер ойлануға уақыт сұраққа жауап беріп өз пікірлеріңді білдіріп болдыңдар ма олай болса өз жауаптарыңды біз ұсынған мен салыстырып көріңдер жауабы сынып таза болуы керек сыныпқа әр күн сайын тазалық жұмыстарын жүргізіп тұруымыз қажет сыныпты шашпауымыз керек сыныптағы заттарға оқыпты қарауымыз керек жарайсыңдар өз пікірлеріңіз біз ұсынған мен сәйкес келді деп ойлаймын төртінші тапсырма сыныпқа қатысты суреттерді көрсет жұмыстарыңа сәттілік тілеймін сыныпқа қатысты суреттерді көрсетіп болдыңдар ма олай болса жауабын бірге тексерейік сыныпқа қатысты заттар тақта орындық және парта терезе тамаша сыныпқа қатысты заттарды дұрыс көрсеттіңдер деп ойлаймын бесінші тапсырма тыңда қайтала мәтінге қатысты суреттерді көрсет оқушылар мұқият тыңдаймыз дұрыс қайталаймыз бұл айдос айдос бірінші сыныпта оқиды айдоста кітап дәптер қалам қарындаш бар айдостың оқу құралдары түгел оқушылар менімен бірге тағы бір рет алаймыз. бұл айдос айдос бірінші сыныпта оқиды айдоста кітап дәптер қалам қарындаш бар айдостың оқу құралдары түгел жарайсыңдар менімен бірге жақсы қайталап шықтыңдар деп ойлаймын олай болса мәтінге қатысты суреттерді көрсетейік ойлануға уақыт мәтінге қатысты суреттерді көрсетіп болдыңдар ма олай болса жауабын бірге тексерейік мәтінге қатысты суреттер кітап дәптер қарындаш қалам тамаша бұл тапсырманы да дұрыс орындағандарыңа сенімдімін алтыншы тапсырма тыңда қайтала жауабын тап оқушылар менімен бірге қайталаймыз ілулі тұр кең алаң керегімді мен одан жазып аламын көшіріп сүртем сосын өшіріп бұл не келесі өзі арық басы жарық жүрген жері көп әріп бұл не оқушылар ойлан айық. ал ендеше жұмбақтың жауабына назар аударайық жауабы Үлі-үлі тұр кең алаң керегімді мен одан жазып балам көшіріп сүртем сосын өшіріп бұл әрине тақта келесі өзі арық басы жарық жүрген жері көп әріп бұл әрине қалам тамаша жұмбақтың жауабын дұрыс таптыңдар деп ойлаймын сонымен бүгінгі сабақта не үйрендік Тыңдаға материал туралы өз пікірімізді білдіріп үйрендік хабарламаны тыңдап және мұғалімнің көмегімен сұрақтарға жауап бердік сәйкес заттық сурет таңдадық оқушылар сабақ аяқталды сау болыңдар